Él está observando. Тек бір үш бұрышқа сырттай сызылған дөңгелектің ауданын таптырды. Егер де катеттердің гиподинозадағы проекциялары 9 метр және 16 метр болса, тек бір үш бұрышқа сырттай сызылған дөңгелек немесе шеңбері тек бір үш бұрышынадай. Осыған енді сырттай сызылған шеңбердің мына жерде қиып көрейік. Осылай енді осылай тік бұрыш үш бұрышқа сырттай сызылған дөңгелектің ауданын табу керек. Мына дөңгелектің ауданын табу керек. Егер де катеттердің гипотенузадағы проекциялары 9 және 16 метр болса, яғни мында 9 метр, мында 16 метр болса дейді, 12 емес 16 метр болса, онда дөңгелектің ауданын табу керек. Енді бізге белгілі мындай тік бұрыш үш бұрыштың тік бұрыш үш бұрышқа сырттай сызылған шеңбердің радиусы тең болады бізде мына гипотенузаның жартысына тең болады. Гипотенуза бізде тік бұрыш үш бұрыштың төбелерін белгілесем, апасы деп белгілесем, ендеше бізде басының жартысы сырттай сызылған шеңбердің радиусына тең болады. Осы дайын формула бұған сала саламыз, солай арқылы радиусты табамыз. Радиус тең болады 16-ға 9-ды қосқан кезде 25. 25-ті сосын 2-ге бөлу керек, яғни 20 неше болады сонда? 12,5 болады, иә, 12,5. Сосын енді дөңгелектің ауданын табатын формула бізде дайын, яғни пи r квадрат. Біз радиусты тапқаннан кейін істейміз, пи көбейтілген r дегеніміз радиус дегеніміз 12,5, 12,5-тің квадратына тең болады. Тең болады мынаның квадраты 156,25. Сосын пи. Демек дөңгелектің ауданы осыған тең болады екен.